Сәлем алейкум, құрметті серіктер. Бұл UI TV студияда Украина хабарлары. Бүгін ноябрьдің 30-ы, жұмартесі күні бұл апталып кешкен вақалар ақында тариф өтмеге азармас. Ишгальчилера Украин Катасындан, ишгаль этельген Кырымга канунсуз суретте. Табиат ресурсларына кырсызлайды. Шу жүмледен СУФ. Вазифедар шахыслар вастасынен Киев ишханелеранден Херсон велиятында ярлешкен. Тулумба станциясы куланылды, буақта мили полис хаберетті. Полис хадимлера Тулумба станциясында тынтув кечерді. Девлетке кетерелген зарар 30 миллион гривналы қолды. Бұл миллион доллардан зияды. Амелдеке қанымларға Бахмадан станция Сиваш өзінінден Аланған Хамалинен Қырым соды заводыны темин етті. Бұй ішхане ішғалет әлген Қырымда чалыша. 270 талибе президент стипендиясын алды. Бұл Илми Олимпиадалары ве Украина Илимлер Кичик Академиясы ярышларының ғалиплері. Ғалиплерінің мукафатлав Киевді олып кечті. Бір елдіва манда талибелер РАЙ 2600 гривня алачақ, бұл 100 доллардан зияды. Епосолы бұл стипендияға миллионға қадар бала идея етті. Стипендияңды 13 елдіва манда берілі. Әлбетті, стипендия алғанларының эпосы елерады Илми елны девамы әтмей. Ама мен әмінім ке бұ стипендия әр бірісіне Остасиль елыны құрмаға везен атыны сайламаға ярдым әтеджек. Менім де бөйлі стипендия олмақ керек ве ОПЕК мұйым. Украинада түрлі фенлерден түрлі олимпиадлар бар. Илим рахбетлендірілмек керек. Бұ кебі рахбетлен бұруф генч неселген Ильхам бере. Пара еріне газ, нафтагаз, Газпромның 3 миллиард борджені газнен алмағазыр. Русия шеркеті оны доғырудан Украинаға теслим әті білі. Боқта нафтагаз шеркетінің мудир вазифесіні ижира еткен Юрий Ветренко хабиретті. Украин шеркеті транзитінің узатылмасыны музыкерет мегазыр Аматек Европа қайделерінен көре. Европа комиссиясының іштірігінен ве үч тарафлы форматта бұ вариант Европа комиссиясы вице-президенті Мара Шевчович тәклифетті. О, әм Европа, әм Киев ве Москва қайдалеріне ұйғын келе. Октябрінің 20-сі қазынды Брюксельді Украина, Русия ве Европа бірлігі арасында үч тарафлы айтышмалар олып кечті. Отырышта мұқавелінің ұзатылмасы көлемі ве фиатлар мұзекере етілді. Ама анлашып оламадылар. Киев Европа бірлігі тәкліф әткен моделлерге разы Москва есе йоқ. Шының үшін эпосы давалы соллерні да бір кере ноябрінің 29-ында үч тарафлы айтышмаларда мұзекере еттілер. Европа бірлігінің шурасы Европа комиссиясының яны әркенінің таздықлады. Жедвелді 25 Европалы комиссарве Испаниялы Джозеп Барель. О, Европа бірлігінің тышқы ішлерве телекесізлік сесеті меселелері баш темсілджесі вазифесіне тайын әтілді. Яны әркенда бұйық Британиядан темсілджі йоқ, чүнке Лондра кереклі вақытта өз намзетіні көстермеді. Енді яны әркен Европа парламентінден қабыл әтілмек керек, отырыш ноябрінің 27-сінде олачақ. Назирлер кабинетінде джинсиет зорбалығына қаршы 16 күн бұтын дүния акциясына бағышланған серге ашылды. О, зұлым құрбанларының 10 керчек екелеріні айтып бере. Олардың арасында тек қадынлар дегіл, әркеклер де бар. Ақ ұқу құрылжыларының мәліматына көре, соңке 2 ел ішінде Украинада полиске ярдың сұрап, мұраджат әткенлерінің сайысы 25%-ге артқан. Бұл сәне әвзор балығы үшін 1500 кеші жазалды. Сергіні президентінің омур арқадашы Олена Зеленська зерет әтті. Хатырлатымақ, істейім кені ябрінің 25-ші қадынларға қаршы зор балықнен халқара күреш күні қайд әтілді. Бұл сененің 9 айычынды поліске 102 бенден зияды мұраджат келді. 2017 сенесі 2 ел әверісі айны вақыт ішінді 83 бен еді. Яны миғдар 20%-ге қадар артты. Ама бұл мемлекетті зорбалық севесі артқанына дегіл. Бұның ақында айтып башланғанларына көстере.
Дорт қайды реарет етілмек керек. Алдына алуф, қоруф, дезалаф, весе асет. Олар мемлекетте ербір адам зорбалықтан культура білдігіні кефалет еті. Русия, НАТО и Чун Телюке. Буны Буюк Британия, Мудафан Азире, Бен Уэллс. Айта онын білдіргені не көре. Кремль адым-адым ғарпынын қайтилігіні көрмеге істей. Шу жүмледен Украинада мележ денкіні қуланы буна қарышы турмақнын екене ұсылы халқарай жбірлікіні көветләштірмек. Назиры НАТО ве Авропа бірлігіні вазиятны незарет астына алып Москваның тэджавузи сиясетіне қати джева бермеге. Давид Этта. And there is a real threat of a Russia, for example, towards NATO. Русия тарафындан керчек тілікелер бар. Мисал оларақ НАТО үчін. Русия кеткете адым-адым қателігімізді көрмеге істей. Қысмен Украинаны қолана. Ве бұны япмақ үчін. Мелез дженг ұсылана. Нормандия дорты саммиты Украина шарқында ке вазиятның тынчы зілмесі үчін бір форсат. Бұақта Европа парламентының умуми топлашывында дынлевлер вақтында Европа бірлігінің баш темсельджесі Федерика Магерини білдірді. Оның айтқанына көре Русия тарафындан топырақ бұтынлігі әве суверенитеті бозылғаны үчін Украина ғынды пекчо қиынлықлар бар. Бұна бақмадан ісе Киев тілікесізлік сасыны әве иқтисадиятыны қ Лештерып осі есетіне конструктив шекілді Янаша. Бүгін Украина Дайзия еде күчілі ве тұрғын мемлекет олды. Украина халқы жидді денешмелер беклегені ве талап әткені үшін яны үкімет ислятларыны керчеклештіре. Жидді денешмелер тәлікесілік сасында да бар. Бұ есе Украинаның Янашува саясынды. Ве декабрының 9-ында Нормандия 4-ді саммитті Украина шарқында кевазиетнің тынч тежілмесі үшін да бір фырсаттыр. Европада екене тілікесізлік кефілі НАТО. Бұақта Брюксельді Литония президентінен күрші вақтында итифақның баш кетебі Йенс Столтенберг білдірді. О, Русия арби құдретіні құветлештіргенде тешкелят өз мечбуретлеріне сады қалғанына қайдетті. НАТО Европа тілікесілігінің екене кефілі. Біздің көветлеріміз шатышмаларыны тоқтата ве тыншылықны сақлап қалдыра. НАТОның сияси селесіні көветлештірмек керекміз, ішбірлікні пикетмек. Истанбулда Топкапы сарайында украин тілінде сесле қылавуз тақдим етілді. Бірінші оларақ Истанбулға украин киносы күнлеріне келген дипломатлар ве режиссерлар оны дене бақты. Сесле қылавузны украин радиолы барыджесы ве ерджі Соня Сотник сеслендірді. Бұ туристлер музей аққында мәліматны украин тілінде ешітіп олған әкенже Түркия музей едір. Бұ сененің январь айында Истанбулда Айсофияда бойлесе сілі қылавуз пейда олды. Вперше в Стамбуле и дуже приемно была здивован. Истанбулда бірінде сефер ве мында туған тілімде сесли қылавуз бар олғанындан пек қуандым ве айретте қалдым. Бұ әжейіп шерінің тарихыны әшітмектен мемнін олдым. Әмді пек таныш сесенен әшіттім Украинада мешур бір адамның сесі. Мен оны радиодан динлейм. И вже нам вдалося відкрити. Бүгінде енді Полония, Австрия да украин тілінде сеслік қылавузлар бар. Мында Истанбулда, да Кошму музейде Айя София. Анда да украин тілінде сеслік қылавуз бар. Қайд етмек істейім ке, мында олар қайет популяр. Истанбулда Ускюда районында қырым татары лидері Мустафа Джемилевге бағышланған сайғы геджесі кечірілді. Мусафирлер арасында Түркия сесетчілері, Түркиядекі Украин әлчісі. Андрей Сыбиға Түркияді қырым татары ве украин диаспораларының темсілчілері дипломатлар. Сайғы геджесі тәдбірі чәрчевесінде қырым татар халқы лидері аққында айтып берілді ве мусафирлерге қырым ижғалді олғаны қатырлатылды. Тәрселет Лыджа, мұхбірімізнің левқасында. 12 ел апысты 303 күн ачылық. Истанбулда қырымтар халқы лидері Мустафа Джемилевге бағышланған сайғы ақшамы тетбір олып кетті. Кремльнің адалетсізлігі ве залымлығыны да ұфақ бала әкенде есетті. О, даға 6 айлыккен сүргінлі, әфендім, сүкінтіларла, мүжаделейлі хайаты башламыштыр. Hapis hayatı, sürgün hayatı ama hep
yılmamış, efendim hiçbir zaman ümidini kaybetmemiş, azimle direnerek halkıyla birlikte bu günlere gelmiştir. Onun hayatından ve hayat hikayesinden aslında bugün insanlar olarak alacağımız çok ders ve ibretlik tablo vardır. İstanbul'un Üsküdar rayonunda saygı akşamı Sovet Birliği'nin en boysundurulmagan mabuslerinden birisinin hayatı hakkında sergi açılışının başlandı. Türkiye'de Kırımoğlu dendiği zaman gerçekten insanların kafasında çok büyük fikirler oluşuyor. O onlar için bir kahraman. Türkiye'deki insanlar için Kırımoğlu bir kahraman. Hem çok seviyorlar hem de çok saygı duyuyorlar. Biliyorsunuz 70'li yıllarda Türkiye'de Mustafa Abdülcemil Kırımoğlu açlık grevi yaparken Türkiye'de öldü diye geldi. İnsanlar cenaze namazlarını bile kıldılar. Çok üzüldüler. Onun için çok büyük gösteriler oldu o dönemde. Sonra kitap takdimi oldu ve Kırım Tatar halkı lideri ve bütün Kırım Tatar Milli Hareketi'nin hayatı hakkında film gösterildi. Biz bu filmi 2013'te bitirdik. Kırım Tatarlarının 1944'te sürgünüyle başlayıp günümüze kadar devam ediyordu. İşgalden önceki dönemde ne kadar devam ediyordu. İnşallah kısmet olur işgalden sonrasını da yaparız ama. Musafirler arasında Türkiye siyasetçileri, Türkiye'deki Ukrayna elçisi Andrei Sibiga, Türkiye'de Kırım Tatar ve Ukrayna diasporalarının temsilcileri, diplomatlar. Öz çıkışını Sibiga Kırım Tatar tilinde başladı. Allah uzun ömür versin. Zaten gününüz hayırlı olsun. Sayınlı Mustafa Ağa. Tedbirinin maksadı yerli sakinlerge işgal etilgen Kırım'da bar olgan meseleler hakkında aytıp bermek. Mustafa Ağamız uzun zamandan beri böyle halkla bir konferans vermeye vakti olmagan idi. Biz istedik ki bu onun doğgan kunun münasebetini mana yapıp böyle bir gece tertip ettik. Gelsinler bunda cemaat temsilcileri, gazetacılar, medya. Kırım'da ne ola, Kırım Tatarların başında neler yapıla, ne olganların bu insanlara anlatayık. Mustafa Ağa neticede şu anda sürgünde, evinde değil, bir kureş alıp bara. Yoksa Mustafa Ağa'nın doğan tarih değil, bu tarihte neler olgan. Elbette onun yapkan hizmetlerini takdir edip, gelecekte bu halkla beraber ne istiyor bu insanlardan? Nasıl bu milli hareketimizde Rus işgaline karşı nasıl kol tutmaları gerek, ne gerekler bunlarını bu insanlara anlatayık. O insanların yardımın, desteğin celbetiyik. Kırım işgalini öz çıkışında Cemilo'nun umur arkadaşı Safinar Hanım da anlat geçti. Ama bugün Kırım'da yüzlerinin kadınlarımız gene hapishanelerde, Rusiyan hapishanelerinde yüreler ve evlatların, eşlerin korçalaylar ve onlara yardımcı olalar. Milletimiz yeniden çok ağır günler geçirir. Ömür arkadaşının çıkışından son sanaga ozu Mustafa Cemilov çıktı. Bu programımıza askerler geldi. Birçok insanlarımızı kaçırıp öldürdüler. Halkımız bu işgali kabul etmedi, tanımadı. Onların sahte referandumları protesto etti. Ondan sonra yüzlerce aramalar, yüzlerce insanlarımızı hapislere bıraktılar. Yani mücadele yine başlandı. Çıkışından son ona halkının akları uğrundaki kureş için minnettarlık bildirdiler. Saygı akşamı Kırım Tatar oyunlarının yekünlendi. Jafer Umerov, İmran Usinov, İdiye Kataman, UATV. Құрметлі серіжелері, бұ дақиғаға бұ соңгі хабарымасы да чоқ хабарларына сізлер UATV.US сайтымызда оқи білесіңіз. UATV-лі олыны сызыңызге мұқа айтылыңыз, ерінға қадар иншалақ көрішкенде.